Өзгеде ақпараттар. Арстанбек Мухаммедиұлының суицид жасамақ болған расталды. Ұлттық музейдің бұрынғы башысы былтыр үйін тінту кезінде антикор өкілдердің көзінше өз-өзіне қол жұмсаған. Сол кезде ауруханаға жедел жеткізілгенімен толық емделіп шығуына мүмкіндік берілмеді деп шағым айтты бүгінгі сотта Мухаммедиұлының жұбайы. Сондықтан дімкәс денсаулығын алға тартып кезекті рет соттан үй қамаққа ауыстыруды сұрап отыр. Я как супруга очень обеспокоена. Мен күйеуімнің денсаулығы үшін алаңдаймын. Қазір бұлшық еттері құрысып, өздігімен жүріп тұра алмай қалады кейде. Дәрігерге көрсетейік деп үй қамаққа жіберуді бірнеше мәрте сұрадық. Біздің талабымыз қанағаттандырылып жатқан жоқ. Мухаммедиұлының өзі де бүгінгі сот отырысында біраз мәлімдеме жасады. Айтуынша, оның ұрланған ақшаға еш қатысы жоқ. Құжаттарда қойылған барлық қолда менікі емес деп отыр. Сондықтан арнайы сараптамадан тағы бір рет өткізуді сұрады. Жалпы сот процесі басталғалы үй қамаққа қайта-қайта сұранған Арстанбек Мухаммедиұлы ұры-қары, нашақор, педофилдермен бірге темір торда отыруды өнер адамы ретінде өзіне ар санап жүр екен. Еске салсақ, әр жылдары мәдениет министрі ұлттық музей директоры болып қызмет еткен оның қолына антикор былтыр мамырда кісен салған болатын. Мухаммедиұлы алтын адамның әлем мұражайларындағы шеруі халықаралық көрмесін өткізуге бөлінген қазынаның миллиондарын қалтаға басты деп айыпталуда. Тек оның өзі мойында отырған жоқ бұны. Мына құжаттардың барлығын көргенде таң қалдым. Мұны менің қолым емес қой деумен болдым. Мойныма ілінген 221 миллион теңгені жымқырды деген айыппен келіспеймін. Соңына дейін күресемін. Маған қазір жан-жақты қысым жасалып жатыр. Камераның өзінде аса ауыр қылмыс жасаған адамдармен отырамын. Оның арасында қылмыс әлемінде аты шыққандары, түрмеге қайта оралғандары да бар.